Сәлем достар, арнамызды қолдау мақсатында арнамызға тіркеліп кетсеңіздер. Әйелімнің түбіне телефон жетті. Осы үйге кірсем, еңсең түсіп кетеді. Шайтан бар дейтін еді. Әйелім еркексіз өмір сүріп кету мүмкін, ал еркек әйелсіз күн көре алмайды екен. 3 баламмен жалғыз өмір сүріп жатқаныма биыл 3-ші жыл. Ата-анам, бауырларым жәрдемдеседі ғой. Дегенмен балаларға ана керек екен. Құрғыр жетіспеушілік отбасымды ойрандап кетті, дейді Асхат есімді тараздық азамат. Гүлжан екеуміз 8 жыл отастық. Екеумізді менің туысқан жеңгем таныстырған. Әйелім оның төркін жағынан көрші тұратын. Саған осындай пысық қыз керек деп, кездесуге өзі ертіп апарып, үйленіп, үй болып кетуімізге себепші болған жеңгем еді. Тағдырыма ризамын. Жұбайлық өміріміздің аз ғана бөлігінде тату-тәтті өмір сүрдік. Енді анда-санда қол жетіспеушілік тұрмыстың тауқыметімен келіспеушіліктер болып тұратын. Соған қарамастан, Гүлжан екеуміздің сезіміміз суыған емес. Сөйте тұра, неге өмірін қиғанын әлі түсінбеймін. Бәрін басынан бастап айтып берейін. 2 балалы болғасын ата-анам жер телімін сатып әперіп, соған 3 бөлмелі шағын үй салып беріп, еншімізді алып шықтық. Тұратын жеріміз қаланың шет жағы еді. Мен вахтада істеймін, жолдың алыстығы маған білінбейді. Ал әйелім мектепте мұғалім. Күн сайын қалаға аттанауға қиналатын. Әркез маған мына үйді сатайықшы, қалаға тым алыс. Оның үстіне бітіретін шаруасы көп. Оның бәріне қаражатты қайдан аламыз деп шағымданатын. Тіпті 1-2 мәрте маған мына үйдің аурасы ұнамайды. Кірсем болды, еңсем түсіп, езіліп кетем деп айтқан. Қазір ойлап отырсам, жын иектеген жерме деп қаламын. Карантин басталған уақытта біздің жұмыс тоқтады. Үйде жатқан еркекте қадір бар ма? Табыс жоқ. Сәйкесінше ішіп-жемнен қысыла бастадық. Елдің алып жатқан 42.500 теңгесін таптым да, тырп етпей отырып қалдым. Таксовайт етуге рұқсат бермей қойған заман еді ғой өзі. Сол кезде Гүлжан екеуміз жиі ренжісіп қалып жүрдік. Олардың да жұмысы онлайнға ауысқан. Таңертеңнен кешке дейін телефонға телміріп, оқушыларына сабақ береді. Одан қалса 2 ұлдың сабағы бар. Жүйкесіне әбден салмақ түсті деймін. Оқиға болатын күні күн суық еді. Әдеттегідей мен шай-пайымды ішіп, теледидар көріп жатқам. Үлкен ұлым, маған телефон керек, қазір сабақ басталады деп қыңқылдай бастады. Телефон маған да керек, өзімнің сабағым басталып жатыр. Бар, әкеңнен сұра деп діңкілдеді. Менде мегабайт жоқ, берсеңші телефонды. Үй тапсырмасын тез-тез орындап жібере салсын, деп әйеліме айғайладым. Ұрыс осыдан басталды. Осы сен қашан жарисың? Қашан көрсем жоқты айтасың? Не деген бітпейтін жоқшылық бұл? Баланың сабағы маған ғана керек пе? Тұрып, әке боп неге қадағаламайсың деп біраз нәрсе айтты. Негізі мен көп көтеріле бермеймін. Әйелімнің сол күнгі ұрысы да кезекті бір айқайға теңедім. Былқ етпей жата бердім. Мән бермегенім бекер-ау. Аузы жыбырлап, біразға дейін ашуы тарқамаған әйелім бір кезде жеңіл киіммен сыртқа шығып кетті. Әжетханамыз сыртта тұғын. Соған кеткен шығар деп жата бердім. Сөйтсем, көзім ілініп кетіпті. Бір кезде үлкен ұлым жүгіріп келді. Папа, мамам әжетханада асылып қалды деп. Гүлжаным өмірге құштар, сүйіктім. Кісі баласына қиғылдай қиянаты жоқ жан-жарым әжетханаға барғанда басындағы әппақ орамалын байлап, асылып қала салыпты. Сол күнгі көрініс көзімнің алдына сақталып қалған. Гүлжан есіме түссе,
денем тітіркеніп кетеді. Шешесі сыртқа кеткесін, көп ұзамай балам да әжетханаға шыққан ғой. Барса есік кілттенбепті. Есікті ашып қалғанда Гүлжанның жансыз денесін көрген ғой. Қолында шешесінің телефоны бар. Сасқанынан атасына хабарласқан ғой. Ата, мамам туалетте асылып тұр деп. Әкем суық хабардан шошып, үйде әкең бар ма, дереу барып айт депті. Мені оятқанда бәрі кешеді. Денесі суып үлгерген, құтқарып қала алмадық. Қайын жұртым менен теріс айналды. Еркек боп, балаңа телефон әпере алмасаң неғып жүрсің? Қызым байғұс бәрін ішіне жұтқан екен ғой. Осы жағдайға жеткізген сенсің деп, қайын әпкелерім, енем біраз уақыт сөйлеп жүрді. Ал менің ағайындарым, не деген көкірек келін, бір телефон үшін осылай өмірін қия сала ма? Оныкі көкпеттік деп жамандап жатты. Ал меніңше, мәселе телефонда емес, басқада сияқты. Гүлжанның осы үйге келсем, еңсең түсіп, езіліп кетем дегені есімнен кетпейді. Көшейікші деп жалынатын еді ғой. Қазір ойлап отырсам, өлер алдында бір түрлі өзгеріп жүрген. Ол кезде өледі деп ешкім ойламайды ғой. Соңынан ойланып көрсең, өлетінін өзі біліп жүргендей. Соңғы кезде ол телефонына жазып алған сүрелерді қосып қоятын. Бұның не? Сен сүрелерді тыңдамаушы едің ғой. Бұл үйде шайтан бар дейтін. Қайдағы жоқты айтпаш деп мән бермеппін. Түнде ұйықтай алмайтын. Аяғы жерге соғып, арқамда бірдеңе жыбырлайды, жатқызбайды деп мазасызданып жүрді. Осының бәрі бір тылсым күштің әсері ме деп ойлаймын. Ойлаған сайын ой түбіне жете алмай дал боламын. Қазір сол үйді сатып, ата-анамның қолына көшіп келдік. Қара шаңырақта інім тұратын. Оларды бөлек шығарып жіберді. Енді ертерек үйлен. Күшім барда мына 3 баланы жетілдіріп, ешкімге жаутаңдатпауым керек деп анам асты үстіме түсіп бәйек боп қарап жатыр. Десе де 3 жасында шешесінен айырылған қызыма қараймында жүрегім ауырады. Ол биыл мектепке барады. Анасының суретіне тесілік қарап ұзақ отырады. Сағынады. Бірақ маған білдірген емес. Айтайын дегенім, өмір тым қысқа екен. Әйелімнің көңіліне кірбің түссе, оған жүрдім бардым қарамай. Отырып, ашық сөйлесіп, мәселені шешудің жолын қарастыру керек. Сол күні телефон үшін болған ұрыста әйеліме жылы сөзімді арнамағаным үшін, оның ренішіне мән бермей жата бергенім үшін өзімді күнде жазғырамын.